Жамбыл облысы Шу ауданында болған атыстан 4 адам жарақат алды. Бір адам ауруханада көз жұмды. Оқиға кеше, яғни 25 қыркүйекте болған. Атыс туралы ақпарат полиция бөліміне түнгі 12:18 келіп түскен. Көп ұзамай тәртіп сақшылары күдіктілердің анықталғанын мәлімдеді. Оқиғаның екі белсенді қатысушысы, 22 және 27 жастағы Шу қаласының тұрғындары уақытша ұстау изоляторына қамалды. Үшінші күдіктіге қатысты тергеу жүріп жатыр. Аталған дерек бойынша Қылмыстық кодекстің 99 бабының 2 бөлігі 1 тармағымен соталды тергеу амалдары басталды. Сондай-ақ тағы бір күдіктіге халықаралық іздеу жарияланды. Жамбыл облысы полиция департаменті бастығының орынбасары Алмас Саламатовтың айтуынша, кеше кешке Шу ауданының орталық ауруханасына 23-25-26 жастағы 4 жігіт жеткізілген. Төртеуі де атыс қаруынан ауыр жарақат алып, оның біреуі ауруханада көз жұмды. Аталған дерек бойынша Қылмыстық кодексінің 99 бабының 2 бөлігімен сотқа дейінгі тергеу амалдары басталды. Қазіргі таңда полиция қызметкерлері мен қылмысқа қатысты барлық тұлғалар анықталды. Олардың екеуі 22 және 27 жастағы Шу қаласының тұрғындары уақытша ұстау изоляторына қамаққа алынды. Үшінші тұлғамен тергеу әрекеттері жүргізіліп жатыр. 4-ші күдікті халықаралық іздеуге жарияланды. Одан басқа күдіктілерден 3 қару тәркіленіп алынды. Сот баллистикалық сараптама тағайындалды.